14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бағдарламамыздың бүгінгі санынан көретіндеріңіз. Аяқ қолдан өткен суықтың зардаптары қандай? Тюрбан тігіп үйренудің ең оңай түрі. Анаға қарап қыз өсер. Өскелең ұрпақтың дені сау болсын десек, болашақ аналардың денсаулығына үлкен жауапкершілікпен қарауымыз керек. Бүгінгі жас қыз келіншектер өз денсаулығына салғырт қарамай, қайта ертеңгі өміріміздің жалғасы, ұрпақтарына жауапкершілікпен қарауы керек. Себебі, егер ана денсаулығы дұрыс болмаса, одан туар бала қандай болмақ? Әйел заты инабатты, тәрбиелі, әрі нәзіктігімен ерекшеленетін бәріміз білеміз. Аяқтан өткен суық қандай ауруларға жол ашады? Аяқтан өткен суықтың зардаптары көп деп айтсақ болады. Негізгі зардабы ол ең бірінші адамның иммундық жүйесіне әсер етеді. Иммундық жүйесінің төмендеуіне алып келеді, сол арқылы адамның ағзасында бар созылмалы дерттер болса, соның бәрінің өршуіне алып келуі мүмкін. Басқа жағынан қарайтын болсақ, шығыс медицинасы, мысалы, аяқ қолдан өткен суыққа көп мән береді. Аяқ қолдан суық өтіп атса, ол аяқ қолдың тамырларының спазмы дейді ғой, жиырылып қалуына алып келеді. Сол арқылы ол аяқ қолдың тіндері зардапқа ұшырауы мүмкін, жаралар пайда болуы мүмкін. Егер де ол суық тию ұзақ уақыттарда жалғаса беретін болса. Әйел адамдар болса, олардың кіші жамбас қуысындағы ағзаларының ауруларын өршуін алып келеді. Ол жатыр аурулары, миома, киста сияқты және бедеулік сияқты ауруларға алып келуі мүмкін. Бүйрек тас ауруларына, бүйректегі егер созылмалы пилонефрит сияқты аурулар болса, оның өршуіне алып келуі мүмкін. Және де басқа да созылмалы аурулардың өршуіне алып келеді. Суық деген кезде үй жағдайында қандай ем қабылдауға болады? Енді суық өткен жағдайда үй жағдайында алып келетін болсақ, онда ең бірінші адамды жылы жерге кіргізу керек, жылыту керек бойын. Одан кейін жалпы иммунитетті көтеретін іс-әрекеттер жасау керек. Ол сұйық тамақты көбірек беру, витаминдерге, пайдалы заттарға, ақуыздары дейтін, нәруыздарға бай тағамдармен адамды қоректендіру керек. Егер қандай да бір ауру өршіп жататын болса, егер адамның ағзасына қауіп төндірмейтін жағдайлар болады, кейде аздап әлсіреп тұруы мүмкін, аздап температурасы көтерілуі мүмкін, сол кезде температураны қадағалау керек. Егер температурасы 38-ден жоғары көтерілетін болса, онда міндетті түрде мен дәрігерге қаралу керек деп ойлаймын. Басқа да енді жандағы туысқандар сол адамның көңіл күйіне қарау керек. Әлсіздік бар ма, тамаққа тәбеті қалай, бас айналу сияқты, басқа да қауіпті құсу сияқты белгілер пайда болса, онда дәрігерге бару керек. Үй жағдайында көрсетілетін көмектер жаңағы жылы жерде ұстау адамды, сұйық тамақтар көбірек беру, температурасы көтерілсе, азап температурасын түсіру керек. Қазіргі таңда кей балалардың ауру болып туылуын жас кезінде күтінбеумен суық өткізудің салдарынан болды деп айталамыз ба? Суық тию ол сонымен қатар ол да себебі болуы мүмкін туа біткен аурулардың. Өйткені жас қыздарымыз және жұқа киінгенудің әсерінен бел аймақтарына, құрсақ қуыс ағзаларына суық тиюден олардың қабынуын алып келеді. Ол қабынуының әсерінен әртүрлі инфекциялардың өршуіне, сонымен қатар бедеулікке алып келуі мүмкін. Енді жаңа туған балалардың туа біткен аурулармен тууының негізгі себептері өте көп. Оның ішінде ең үлкен себеп ол әртүрлі ана ағзасының немесе әке ағзасының өзінің созылмалы аурулардың болуы. Созылмалы аурулар ол жыныстық жолмен жұғатын аурулар болуы мүмкін. Басқа да
бүйрек жақтан аурулар болуы мүмкін. Сол болашақ ана өзінің ағзасына дұрыс қарамай, сол аурулардан емделмей, жүктілікке ұшыраған кезде сондай тәуіп еткен аурулардың риск қатері дейді, жоғарырақ болады. Байқасаңыздар, бүгінгі таңда шашты жайып жүру сән емес. Қазір орамалдарды әдемі етіп орап, киіммен үйлесімді етіп кию трендке айналған. Тіпті осы бағытта арнайы шеберлік сағаттары да өткізіледі. Қазірде тюрбан байлаудың әдісі түрі де көбеюде. Тюрбан байламас бұрын, оны қандай киімдермен үйлестіретініңізді және стиліңізді анықтап алыңыз. Сәнді тюрбанды қалай байлау әдісін біз сіздерге көрсетпекпіз. Қайырлы күн, асыларына телеарнасының көрермендері. Бүгінгі сіздерге ұсынатын бұйымымыз қазіргі таңда сәнге айналған тюрбан түрін тігіп үйренетін боламыз. Бізге қажетті заттар мата, кез келген мата. Бұл мата кішкене созыңқы болуы керек. Және қайшы, өлшегіш, бор және инелер қажет. Бүгінгі тюрбанымызды бастайық. Тюрбанның бөлшектерін қиып аламыз, ұзындығы 60 сантиметр, ені 16 сантиметр қылып, матамызды қиып аламыз. Матамыз екі бөліктен тұрады. Ұзындығын 60 сантиметр алып аламыз. Енді бөліктерін қиып аламыз. Дәл осындай қып екінші бөлігін қиямыз. Осында екі бөлік қиып алдық. Енді тағы да ұзындығы сондай 60 сантиметр, ені 4,5 сантиметр болатын тағы екі бөлік сызып қиып аламыз. Тағы да кішкентай екі бөлігі дайын болды. Енді осыларды мына бөлікке ұн қаратып, былай біріктіріп, инемен қадап шығамыз. Тігуге ыңғайлы болу үшін инемен қадап алғанымыз дұрыс. Қадап алған бұйымымызды енді тігеміз. Мынандай бізде екі бөлік, тюрбанның екі бөлігі дайын. Енді осы екеуін бір-біріне қосып тігуіміз керек. Ол үшін екі бөлікті бір-біріне айқастырып қоямыз. Айқастырып қойғаннан кейін мына екі ұшын бір-біріне қосып, бірінші қадап аламыз. Инемен қадап аламыз. Қадап алдық, енді екінші жағымды қадап аламыз. Осы екі ұшын бір-біріне қадап, тігуге дайындаймыз. Екі жағын өлшеп, екеуін бірдей болуын қараймыз. Ұзындықтары бірдей болу керек тігісінің. Қадап алғаннан кейін тігеміз. Біріктіріп тігеміз. Айқастырып тігіп алдық. Енді тюрбанымыздың артын біріктіреміз. Мынау екі үшін, мынау алды, мынау арты. Сол артын екі үшін біріктіріп, тағы да қадап аламыз тігу үшін. Енді тігеміз. Тюрбанның астында бірінші қадап аламыз. Тюрбанымыздың артын және астын қадап алдық, енді тігеміз.
кен тюрбанымызды аударамыз. Енді осы тюрбанның арты жиырылып тұру үшін біз қолмен мындайып жиырып тігеміз. Жіпті бірнеше қабаттау керек, сонда мықты тұрады. Енді осылай алшақ-алшақ қылып тігеміз. Мындай қып жиырамыз. Тюрбанымыз дайын. Арты, не алды, тойларға, жиындарға киіп барғанға өте сәнді әдемі болып шықты. Тату-тәтті қазақ отбасында өскен қыз балалар, бабаларымыздан дарыған асыл қасиеттердің арқасында ақылды да, көрікті болып өсіп келеді. Талапшылдықтың нәтижесінде қандай істі қолға алса да, тиянақты етіп атқарады. Балалық шақта алған жақсы білім тәрбие өмірлік азық болары хақ. Ас ішерде тазалықты, киім киерде тиянақтылықты, әңгіме айтуда зейінділікті, жүріп-тұруда ұқыптылықты ең алдымен әйел заты бақылап отыратыны шындық. Балалары ақылды, алғыр жауапкершілігі мол болып өссе, әйел қашанда олардың қуанышты келбетінен қуат алып, өзін сергек сезінеді. Әкешім айтып жүретін, ылғи, кісінің ала жібін аттама біздің үйге жақпайды ондай дейтін. Өзі ылғи айтатын, маған біреу бір артық бірдеңе беріп қойса дейді. Өзі ылғи айтады, өлігінше айтып кетті. Қызым бізге артық нәрсе жақпайды, бізге маңдай термен келген ғана жағады. Кейде бір премиальный деген болады, бір артық, я біреу біріне бір артық табыс кесе, екі есе шығын шығады дейді. Адал жұрт тапсақ, сол бізге майда жағады. Артық нәрсеге ұрынба деп айтатын. Кейде енді әйел адам болғаннан кейін бірдеңелерді айтамыз ғой. Әжеміз айтатын еді ғой. Кейде қызым қиғын болғаннан кейін мектептен бір өсек бір нәрсе айтып келген кезде, кетәрі, күдік иманды қашырады. Өмір бойы естіп келген сөзіміз. Күдік иманды қашырады дейді. Тарқылдап бірдеңеге өсек, тарқылдап күлме, еркегі тұсап күлме дейтін. Ұят иманның қабы дейді. Қандай керемет сөз, е? Сосын ба, сонымен қызыма да айттым. Қазір қызым кейде өзімді тіп тістап отырады. Сол кезде ойбай, масқара, ұят болды деп. Қайтесіз біреудің күнәсін арқалап, керек емес айтпаңызшы, естігім келмейді, айтпаңыз маған деп сөйтіп тіп тістайды. Ол демек мен айтқан сөзім бекер кеткен жоқ қой. Егер қызым өзі айтпаса, сонда қарап отырсам, сол кісілердің айтқан әңгімелері ол бекер емес, тәрбие екен ғой. Сөйтіп отырып, ол біздің іргетасымызды қалап кетіпті. Құрметті көрермендер, біздің мақсатымыз қыз-келіншектерге үй жағдайында айналысатын пайдалы істің жолын көрсету. Бүгінгі бағдарламамызда осыны жүзеге асырдық деген ойдамыз. Ендеше, алда да үйренеріміз көп болсын. Келесі бағдарламада жүздескенше.